Армысыздар қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар студияда мен аяулым көлжігіт. Қазір көретіндеріңіз. Қолымнан келмейді, шешім қабылдай алмаймын десеңіздер, қазірден бастап орынды босатыңыздар. Бүгін үкімет басшысы министрлер кабинетіндегілерге ескерту жасады. Жаңа сын-қатерлер мен тәуекелдер келесі жолда бізді күтіп тұр. Ал президент пәрменін орындауға барымды саламын деген премьер тағы кімге не тапсырды? Қаңтар оқиғасы кезінде орындарын тастап қашып кеткен құқық қорғау органдарының басшылары 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ондай басшылардың енді қылмыстық жауапкершілігі көрсетеді. Мына бұрында бұндай жауапкершілік болған қылмыстық кодекс. Сертіне селкеу түсірген кімдер? Сәлден соң. Кіл мықтыдан кім мықты? Алматы телеарнасы ұсынған IQ Алматы телевизиялық жобасы өз мәресіне жетіп, жеңімпаздарға грант берілді. Қолымнан келмейді, шешім қабылдай алмаймын десеңіздер, қазірден бастап орынды босатыңыздар. Осылай деген үкімет басшысы бүгін министрлер кабинетіндегілерге ескерту жасады. Екі күн бұрын президенттің сынына қалған Әлихан Смайлов Қарабағындағыларға аталап, өте жоғары екенін айтады. Үкімет жиынында тағы қандай маңызды мәселелерге басымдық берілді. Бұл туралы дәл қазір әріптесім Кәмшат Мұхамеджан бізбен тікелей байланысқа шығып айтып беруге дайын тұр. Кәмшат, ақпар бөлісең. Кәмшат. Қайырлы күн, рахмет аяулым. Президент сынынан соң Әлихан Смайлов өзін көрсеткісі келді ме, әлде жауапкершілік жүгінің салмағын сезді ме, бірден қарамағындағыларға ескерту жасады. Премьер-министр ретінде мемлекет басшысы жүктеген міндеттерді орындауға бар күшімді саламын деп ағынан жарылды. Жұмысымыздың нәтижесін қазақстандықтар сезінуі керек деген ол, министрлерге ары қарай жұмысымды жалғастырамын десеңіздер, қазірден бастап білек сыбана кірісіңіздер деді. Ал шешім қабылдай алмаймын дейтін шенеуніктерге қазірден бастап орын босатуларын талап етті. Жаңа сын-қатерлер мен тәуекелдер келесі жылда бізді күтіп тұр. Сондықтан біз президенттің сайлауалды бағдарламасы мен тапсырмаларын сапалы іске асыру үшін барынша күш салуымыз керек. Сондай-ақ біз форс-мажор жағдайларға барынша тез әрекет етуіміз қажет. Әр министр өз саласы бойынша тапсырмалардың 100%-ні орындалуына кепілдік беруі тиіс. Бұдан соң күн тәртібіндегі мәселелер талқыланды. Бұл ретте әр салаға жауапты министр өзіне жүктелген міндеттердің орындалу барысын баяндап берді. Әсіресе инфляцияны бақылау және төмендету шараларымен ауылдардағы медицинаны дамыту сынды бірқатар маңызды түйткілдер талқыланды. Менде бар ақпарат әзірге осы. Толығырақ кешкі шығарылымда айтатын боламын. Аяулым, сөз өзіңізде. Тұшымды ақпарыңа рахмет. Құрметті көрермен, еске сала кетейін, бізбен тікелей байланысқа шыққан елордалық әріптесім Кәмшат Мұхамеджан болатын, біз жалғастырамыз. Қаңтар оқиғасы кезінде орындарын тастап қашып кеткен құқық қорғау органдарының басшылары 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бұл туралы еліміздің бас прокуратура өкілдері мәлімдеді. Бүгін мәжілісте депутат Ерлан Сайыров осы мәселені көтеріп, құзырлы орган қызметкерлеріне сұрақ қойған еді. Өз сөзінде ол жаппай тәртіпсіздік кезінде Талдықорған қаласы, Жамбыл және Қызылорда облыстарының тәртіп сақшылары қызметін тастап кеткеніне тоқталды. Ал бас прокуратура өкілі оларға қатысты шара қабылданып жатқанын алға тартты. Өзінің құрылымын тастап кетуі, не болмаса өзінің өкілеттіктерін дұрыс пайдаланбау, яғни сіз айтып отырған мәселе бойынша қылмыстық кодекске тиісті жаңа бап көрсетілді. Ондай басшылардың енді қылмыстық жауапкершілігі көрсетіледі. Мына бұрында бұндай жауапкершілік болған қылмыстық кодексте енді арнайы осындай бап көзделді. 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру мәселесі бұл жерде енді нақты көрсетілді қылмыстық кодексте. Ал мәжіліс депутаты Наталья Дементьева сарбаздар арасындағы зорлық-зомбылықты тоқтату керек деп дабыл қағып отыр. Оның сөзінше әскери қызметшілердің ар-намысы мен қадір-қасиетін қорлау деректері әлі күнге дейін жойылмай тұр. Қорғаныс министрлігінің осындай жағдайлардың алдын алатын шаралары тиімсіз деп санайды депутат. Әскери полиция құқық қорғау органы бола отырып, құқық бұзушылықтың алдын алуға баса назар аудару керек деп есептеймін. Сонымен қатар бұл қызметті үйлестіруді және осы бағыттағы олқылықтар үшін жауапкершілікті әскери полицияға тапсыруды ұсынамын. Бүгін Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығында ұйымдастырылған іс-шаралардың жылжабар жиыны өтті. Теориялық конференцияда ағартушының ғылыми еңбектері негізгі тақырып болып, ой қорытындылар, тың дерек мағлұматтар айтылды.
Бүгінгі конференцияның маңыздылығы сонда осы бір жыл бойғы қордаланған мәселелерді қорытып, соның ішінде Ахмет Байтұрсынұлының қазақ ғылым тілін қалыптастыруға қосқан үлесіне ерекше назар аудару. Егер осы күнге дейін өткен шараларда ол кісінің жан-жақты барлық қыры талқыланған болса, бүгін біз сонымен қоса ерекше ол кісінің қазақ ғылым тілін қалыптастырғанына назар аударамыз. Ғылыми конференцияда Ахмет Байтұрсынұлы тілі құрал басылымдарының графикалық проекциясы және балаларға арналған Ахмет Байтұрсынұлы кім атты кітаптың тұсауы кесілді. Айта кетейік, халықаралық сипатта өтіп жатқан басқосуға шетелдік ғалымдар да қатысты. 1990-лы жылдардан 1990 жылдардан бүгінгі дейін Түркияда қазақ тілі мен әдебиетінің дамуына үлес қосқан тұлғалар жайлы басылымдар жарық көріп келеді. Өткен аптада ғана біз Байтұрсынұлының мұраларын көпшілікке таныстырдық. Бұл іс әлі де жалғаса береді. Өйткені мұндай тұлғаларымыздың әрқайсысы түркі дүниесі үшін зор мақтаныш. Алматы қаласының ең дарынды әрі білімді оқушылары анықталды. Алматы телеарнасы ұсынған IQ Алматы телевизиялық жобасы өз мәресіне жетіп, жеңімпаздар белгілі болды. Бес айға жалғасқан білім бәйгесіне мегаполистегі үздік деп танылған мектеппен оқушылар іріктелген еді. Нәтижесінде ақтық финалға 4 оқушы өтіп, оның үшеуі еліміздегі жетекші жоғары оқу орындарының білім грантын иеленді. Нұрым Еркінов 160 оқушының арасынан үздік атанды. Бағдарламаның бас жүлдесін жеңіп алған ол Қазақстан-Британ техникалық университетінің 4 жылдық тегін оқу грантын иеленді. Ол жастайынан математика мен физика сабақтарына бейім өскен, алтын белгіге үміткер. Озат оқушы енді алдағы жылы математика және техникалық модельдеу мамандығы бойынша оқуын бастамақ. Мінекей, бұл да бір тарихи сәт, сертификат қаты жөндерінде жаздым. Қуаныш Нұржан, сенен бастайыншы, келші. Құтты болсын сертификатың, грант құтты болсын. Нұрым Еркінов, ойнымыздың жеңімпазы. Үздік оқушы. Финалға жету әрине қиын болды. Бірақ мен өзім ең басында қатысқан кезде ұтамын деген мақсат қойдым, сол мақсатқа жеттім деген ойдамын. Алда осы жақында пәндік олимпиада келе жатыр, сол пәндік олимпиаданы ату, және де осы жоспарлаған университетте білім алу. Ал білім бәйгесінің екінші және үшінші орын иегерлері де құр қолға айтпады. Оларға Тұран университетінің бір жылдық оқу грантының сертификаттары табысталды. Қарсыластарының барлығы мықты болды, барлығы өте тез шапшаң ойлайды. Мен 5-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін математика пәнінен түрлі олимпиадаларға қатысып келемін. Ол жерде аудандық, мектепшілік, қалалық жарыстарға қатысқан. Өте керемет бағдарлама, өте керемет әсер болды. Себебі ол жерде шапшаңдық, тез ойлау, алғырлық қатты жоғары бағаланады. Алғашқы кезекте солар тұр. Сұрақты қойылған кезеттен баста бірден ойлап, жаңағы тетікті бірінші басуға ұмтылу керек. Ал егер ондай жағдай болмаған кезде әрине қарсыластың мүмкіндігі болады. IQ Алматы телевизиялық жобасы Алматы телеарнасының төлі өнімі. Жыл сайын өтетін дәстүрлі бағдарлама талабы таудай таланттардың дарынын шыңдап келеді. Биыл жобаға қаладағы 32 мектептен 160 оқушы қатысқан. Кіл мықтының ішінен кім мықтыны таңдауда оңайға түспепті. Бас аяғы 15 шығарылымға жалғасқан зияткерлік ойынның қорытынды бағдарламасы өткен жексенбіде болған еді. Ұлағат Арғын, Алматы Ілиясов, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, әзірге келіп түскен ақпар легі осы. Толығырақ кешкі сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтардан көріңіздер.